Британиялық ғалымдар спортпен шұғылданудың тағы бір пайдасына көз жеткізді. Шотландия университетінде жуырда зерттеу жұмысы жүргізілген болатын. Нәтижесінде спортпен шұғылдану адам миына оң әсерін тигізетіндігі дәлелденді. Әсіресе футбол, шахмат және теннистің балаға берер пайдасы мол дейді. Ал кардиолог-дәрігер Мишель Вилман теннистің жасөспірімдерге пайдасы көп деп отыр. Біздің де елімізде теннисті өзіне сергеткен жастар көп, солардың бірі Жақас Қозыбақ. Ақштан жүлдені қанжығасына байлап келген жас спортшымен кездесу бізге де берді. 1940-1950 жылдары елімізде тамырын жая бастаған теннис спортына қазіргі таңда жас өспірімдердің де қызығушылығы арта түскен. Соның бірі 8 жастағы қызылордалық Жақас Қозыбақ. Әлемнің бірінші ракеткасы Новак Джокович қақсағысы келетін жас теннисшінің арманы спорт саласында бүкіл әлемге қазақ елінің атын шығару. Начал играть в теннис 5 лет. Мен 5 жасымнан бастап теннисті үйрене бастадым. Ол маған қатты ұнайды. Жақсы ойнауға, ата-анамды қуантуға, биік жетістіктерге жетуге тырыстым. Менің осы талпынысымнан нәтиже шықты. Үлкен чемпионаттарға қатыстым. Мені тенниске алып келген әкем, ол маған үнемі жақсы ойна, жеңіліп қалсаң мұңайма, керісінше қуанып жүр. Әр нәрсенің өз уақыты бар деп айтып отырады. 6-3, 6-4. Жас теннисші Жақас 7 жасында қызыл, қызғылт сары доп иегері атанып, 8 жасында сары допқа қол жеткізген. Әйгілі Ролан Гаррос ойынына қатысып, әлемнің бірінші ракеткасы атанғысы келетін Жақастың жаттықтырушысы, оның талпынысы жақсы, әрі көрсетіп жүрген нәтижесі де жоғары дейді. Ол маған дейін басқа жаттықтырушымен жұмыс жасаған. Біздің бірге дайындалып жүргенімізге міне 1,5 жыл болды. Ол ешқандай топсыз жалғыз өзі дайындалады. Күніне 4-5 сағат жаттығу жасайды. Жақастың оң жақтан соққан соққысы мықты, ақылмен ойнайды. Ең бастысы осы. Теннисте аяқ пен қол қозғалады, ал ақыл ойын ойнайды. Мен Жақастың болашағынан зор үміт күтем. Ол өз дегеніне жететін бала. Себебі ол өзінің мықты екенін жақында тағы бір рет дәлелдеді. Арманы асқақ кішкентай бүлдіршінің бізден сұрар сүйіншісі бар. Ол аталмыш спорт түрінен Нью-Йоркте өткен халықаралық турнирде жеңімпаз атанды. Белгілі теннисші Энди Родиктің үлкен спорттағы жолы басталған дәл осы кортта Жақас Литл Мо атты балалар арасындағы жарыста өз бағын сынады. Бағын сынап қана қоймай, мамандар тарапынан ойнау мәнері белгілі теннисшілерге ұқсайды деген баға да алған. Осыған дейін ақштың Флорида штатында өткен додада топ жарған қазақтың қаршадай баласы Нью-Йоркте де ешкімге есесін жібермеді. Я думаю, то что лучше тенниса спорта нет. Теннистен асқан спорт түрі жоқ деп ойлаймын. Бүгін мен қарсыластарымды 6-3, 6-4 есебімен жеңдім. Өте қатты қуанып тұрмын. Мен теннисті ата-анамды, қазақ елін, бүкіл әлемді қуанту үшін ойнаймын. 35 жылдық тарихы бар дода атақты спортшы Морин Коннеллидің құрметіне арналған. 17 жасында спортта аты алтын әріптермен жазылған Моринның балалары бүгінде теннистің төңірегінен алыстамай жас теннисшілерге қолдау көрсетіп жүр. Жарысты ұйымдастырған Синди Симонс Жақасқа қарап, анамның ойынын көргендей боламын дейді. Мен болашақ жұлдыздың жанында тұрмын, Жақас менің анамды еске түсірді. Себебі ол да 10 жасынан бастап үлкен жарыстарға қатысты, және оның да соққысы күшті. Қазақ баласы көзге түскен жарыс үлкен теннистегі ірі турнир US Open-мен қатар өтті. Біз бұны жақсылыққа балап, Жақастың болашағына үлкен үміт артамыз. Ал қазақ елін спортшының осы жеңісімен құттықтаймыз.